Сенаторлар елімізде ұрлық-қарлықтың көбегеніне қатты алыңдап отыр. Депутаттардың қолындағы мәліметке сүйенсек, жарты жылда 202 мыңнан астам қылмыс тіркеліпті. Бірінші кезекте пәтер тонау дерегі көбеген, жыл басынан бері 23 мың адамның баспанасына ұры түсіпті. Екінші орында аймақтағы ағайынды қанғақ сатқан мал ұрлығы, көшелер мен ауладағы көлікте де мініп кетіп жатқандар да аз емес. Ал полицейлер қолды болған темір тұлпардың тең жартысын ғана тауып иесіне қайтарған. За 8 месяцев 2018 года елімізде 8 айда 434 мың көлік ұрланған. Темір тұлпарлардың тең жартысы сол күйде табылмаған. Ұрылар автокөліктің бөлшектерін сататын адамдармен алдын ала келіседі. Бұл ұйымдасқан қылмыс. Қарақшылар жұрттың қалта телефонын да қоймайды. Биыл 26 мыңнан астам ұялы телефон ұрланған.